Грузиядағы экономикалық дағдарыс ушығып барады. Осындай қиын кезеңде ірі компаниялармен бәсекеге түсе алмай, тұралаған шағын бизнес бір жола құрдымға кетудің азақ алдында тұр. Билік кәсіпкерлерге көмек көрсетуге барын салғанмен сарапшылар үкімет шаралары өте мардымсыз дейді. Толығырақ Ернат Қашқынов тарқатады. Грузияда шағын бизнес өкілдерінің кәсібі алға баспай тығырыққа тірелді. Бұдан басқа елге шетелдік инвестиция тарту үдерісі де бәсеңдеп қалған. Мұндай қиын жағдайға ұлттық валюта ларидің құнсыздануы себеп болып отыр. Қазір бизнес жүргізу оңай емес. Жергілікті өнімге негізделген нарықта, сондай-ақ сыртқа экспортқа иек артатын кәсіпорындардың да шегесі шылқып отырған жоқ. Үкімет оларға қолынан келген көмекті көрсетуге тырысып жатыр. Бірақ ниет жақсы болып көрінгенімен әзірге нәтиже жоқ. Грузиядағы бизнестің шетелдік валютаға тәуелді болуы жағдайды одан сайын ушықтырып жіберді. Мысалы, елде ғимаратты жалдау ақысы тек доллармен төленеді. Банктерде несенің көп бөлігін тек америкалық валютамен береді. Менің компаниям доллар мен евро сияқты шетелдік валюталарға 100% тәуелді. Былтыр өнімдеріміздің бағасын 20%-ға көтеруге мәжбүр болдық. Ашығын айту керек, шағын кәсіпорындардың 90% бүгінде жұмыс істемейді. Супермаркеттердің әупірімдеп кіріс табуына болады. Себебі олардың тауар айналымы жоғары, әрі коммерциялық банктер тарапынан қолдауға ие. Ал шағын дүкендер ғимаратты жалдау ақысын төлей алмай тығырыққа тіреліп жатыр. Осының кесірінен ай сайын бірнеше дүкен жабылады. Грузиядағы тауарлардың бағасы былтыр 5%-ға көтерілді. Ал осы қаңтар айында жылдық инфляция деңгейі 5,6%-ға артқан. Дағдарыс кезінде елдегі билік тізгінін ұстаған грузин арман атты партияның рейтингісі түсіп барады. Ернат Қашқынов, Әсемай Сахиев, 24 KZ.